құрметті достар, сіздерді ұлы тұлғамыз Хакім Абайдың туған күнімен шын жүректен құттықтаймыз. Абайдың есімі Қазақстан тарихында әдебиет пен мәдениеттің негізін салушы ретінде көреміз. Оның мұрасы қазақстандықтар ғана емес, әлемдік деңгейде өз орнын тауып орнықты. Ал өскелең ұрпақ үшін өзінің өзектілігі мен мағынасын әлі де жоғалтпайды. Осыған орай Димаш Құдайберген бастаған челленджге біз де қатысып, өлсе өлер табиғат, адам өлмес туындысын оқып бергім келеді. Бұл өлең әрине де адамзаттың әлі де шындалып өз орнында қалмайтынын кепілі. Ал Абай сияқты тұлғалардың еңбегі ақталып, еңбегін аямаса тарихта қалатыны сөзсіз. Өлсе өлер табиғат, адам өлмес. Ол бірақ қайтып келіп ойнап күлмес. Менімен, менікінің айрылғанын өлді деп ат қойыпты өңкей білмес. Кей адамдар дүниеден бой алдырған, бой алдырып аяғын көп шалдырған. Өлді деуге бола ма екен, ойландаршы, өлмейтұғын артынан сөз қалдырған.